Нұржан Керменбаев қазір қалың ой үстінде жүр. Арнаудан бөлек, қатар өрбіп келетін жеке шығармашылығына жаңаша серпін беруді көздеп отыр. Өнердегі аға апалары өз бендін құруға кеңес берген. Қазір осы ой төңірегінде бас қатыруда. Ал Арнауға келетін болсақ, жақында ғана өмірге екінші перзентін алып келген Салтанат Бақаева сахнаға қайта оралды. Бірақ көпшілікті бұл жаңалық қуантпапты. Сәбиінің буыны қатайғанша үйде болса қайтеді деген мазмұнда толассыз пікірлер келіп жатқан көрінеді. Әріптесінің шапшаңдығы үшін Нұржан қатты қуанып жүр. Айтпақшы, ол барлық тыңдармандарын Гакку дауысына шақырады. Өзі атап тұрғандай, қазақтың баласы деп шығамыз. Композитор Данияр Шеңгелбаев, сөзі Дулат Құйқас және де мен соавтор болып келем қазақтың баласы әнінің. Және де қайдасың ғашығым Болат Жолдасовтың әні, сөзі Арман Дүйсенов ағамыздікі. Жақсы бір көңіл күй сыйлаймыз деген ойдамын, бұйырса Алла қаласа. Қызық болады өте. 12-сі күні басты жалпы Астана алаңында барлығымыз жиналамыз, әдемі концерт болады.